Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін біз сіздермен анасын сағынған бала әңгімесін әрі қарай жалғастырамыз. Өткен сабақта сіздермен бірінші, екінші, үшінші бөлімдерінің мазмұндарымен танысқан болатынбыз. Енді әрі қарай келесі төртінші, бесінші бөлімдерінің мазмұнымен танысамыз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттау. Алдымен әңгіменің мазмұнымен таныспас бұрын әңгіменің фабуласы мен сюжеті дегеніміз не екендігін білейік. Сюжет – шығармада баяндалатын оқиғалар тізбегі. Фабула – шығармадағы тұтас оқиғалар мазмұнын қысқаша баяндау. Балалар, дәптерімізді ашып, экрандағы сюжет пен фабула туралы ережені жазып алайық. Енді әңгіменің 4-5 бөлімдеріне көшейік. Есмағамбетке сержан мамасы мен папасы туралы шабыттана айтады. Сол кезде Есмағамбет баланың ата-анасын сағынып жүргенін сезіп, Алматыға алып кетемін дейді. Бала осы қалпында қазір пойызға мініп кетердей, немесе құс болып ұшып кетердей қуанады. Есмағамбет егер Алматыға алып кете алмасам, деп те іштей қынжылады. Бірақ алып кетем, мамасына табыстаймын деп ойлайды. Тіпті біздің үйде де жүре береді деп, өзін өзі жұбатады. Маман келді ме? Деді сәлден соң. Келді. Қашан? Анау жазда. Жаз енді болды емес пе? Деп Есмағамбеттің түзету енгісі келіп тұрды да, тағы да үндемеді. Шамасы сержан үшін көктем де жаз, жаз да жаз секілді. Мамам мынадай күн болды, деп бала екі саусағын шошайта беріп, енді әңгімені өзі жалғастырды. Мына күні пойызға мінді, деп сосын үшінші саусағын шығарды. Мамаң не деді? Мамам ба? Мамам? Баланың көздері күлімдеп, бұған еркелегендей, оңды-солды қисалаңдап тұрды да, ештеңе деген жоқ, деді қуланып. Сонда саған ештеңе айтқан жоқ па? Мамам ба? Мамам жоқ айтпады. Бала көздері күлімдеген қалпы енді Есмағамбетті құшақтап жатып, сықылықтап күлді. Мамам ба? Мамам, не дегенін ұмытып қалдым, деп өзгеше қылық тауып, мұның мұртын бетіне басты. Тікен сияқты, деді бала. Сосын сықылықтап күліп, және сөйтіп тұрып ақ, Есмағамбеттің тікірейген қап-қара мұрттарына екі бетін кезек-кезек басумен болды. Сосын бала өз-өзінен күлкісін тыйып, Есмағамбеттің көйлегінің түймелерін шұқылап отырып, «Мамам кетерінде бетімнен сүйді», деді ақырын ғана бұған өзгелерден ұрлап айтқандай болып. «Сосын? Сосын ба? Сосын сол, сүйді. Сосын бұрылып кетіп бара жатқанда мен, «Мама, тағы бір сүйші» дедім. Сосын, ол қайта бұрылып келіп, бетімнен тағы да сүйді. Сосын, сосын не болушы еді? Бұрылып келіп сүйгеннен кейін, ол қатты жылап қалды. Әжем де жылады. Мен де жыладым. Атам ғана жылаған жоқ. Мамам сосын, ол кетіп қалды. Өткені мінетін пойызының уақыты болып қалған. Бұл диалогтан сержанның анасын көптен көрмегендігі, анасын қатты сағынғандығын байқауға болады. Есмағамбет сержанға «Мамаң саған не деді?» деп сұрақ қояды. «Мамам кетерінде бетімнен сүйді» деп ақырын жауап береді. Мынадай әңгімеден кейін Есмағамбеттің өзі де толқып қалды. Бір жағынан балаға осындай құпия сырын айтқызғаны үшін ыңғайсызданды. Есмағамбет баланың көңілін басқа жаққа аудару үшін жақын туыстары жайлы сұрайды. Сержанның барлық туыстарын білетініне көз жеткізеді.
Оны біз 5-ші бөліммен таңса отырып көз жеткіземіз. Енді ол әңгімені мүлден басқа жаққа тезірек бұрып жіберуге асығып, Алтаяқ атаңды білесің бе? Аязбай атаңды білесің бе? Кертімсіқ атаңды білесің бе? Деп жақын туыстар жайын сұрап кетіп еді. Бала бәрінде көріп жүрген, білетін болып шықты. Бірақ Аязбай атамды жақсы көрем, деп ерекше таңдау жасады. Неге? Деді Есмағамбет аз кем таңырқа отырып. Өйткені ол маған балмыздақ сатып берген. Мыршарет, деп бала екі саусағын шошайтты. Өзгелері балмыздақ сатып әпермеді ме? Жоқ, деп бала басын шайқап кіржейді. Кіржейуі олар балмыздақ сатып әперуді қайдан біле қойсын, дегендей менсінбеу еді. Балмағамбет атаңшы, ол сатып әпермек түгілі тамағың ауырады, деп ұрсады. Бала бұл атамды да қойшы дегенді аңғартқандайда тағы да кіржейді. Ендігі жерде балмыздақ мәселесі Есмағамбеттің өзін де ойландырып тастады. Ендігі сәтте ол сержан мен дүкенге барып балмыздақ алуды ойлайды. Балалар, бүгінгі сабақта біз сіздермен екі сюжетпен таныстық. Сендер осы екі сюжетті қысқартып, оның фабуласын жазасындар. Үй тапсырмасы сендерге осы екі сюжетті қысқартып, оның фабуласын жазу. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.